Ассалаумалейкум, қадірлі көрермен. Алматы телеарнасында сыр перне бағдарламасы. Бүгінгі хабарды жүргізуге маған Көкіл мектебінің оқушылары көмектеседі. Саламатсыздар ма, балдар? Сәлеметсіз бе, ағай. Алдымен танысып қояйық. Атың кім еді? Олжас. Олжас. Амина. Амина. Алима. Алима. Дариға. Дариға. Өте жақсы. Біздер өткен хабарымызда қандай әнді бастадық? Сәулемай. Сәулемай. Кімнің әні еді? Қазақтың халық әні, иә? Нешінші буын үйрендік біздер? Бірінші. Бірінші буынын. Алдымен бірінші буынын қайталап, сосын екінші буын үйрене келістік пе? Нешінші нүктеден бастадық? Үшінші. Иә, бірақ сөздер не деп айтып едік өткен хабарымызда? Там, тара, тара дедік қой, иә? Ырғағын сақтап отыру үшін. Қанеки, қаттырақ айтып орындаңыздар. Өте жақсы. Осы бірінші буынды үйрендік, иә? Ал енді екінші буыны. Осы бесінші нүктеде бес саусақтан бастаймыз. Әуелік тыңдап алыңыздар. Түсінікті ме? Ал енді мен сендерге көрсетейін бөліп-бөліп. Міне, бесінші нүктеде бір қағыс, сосын үш саусақта екі қағыс. Көрдіңіздер ме? Сосын үшінші нүктеге барамызда, сосын жауып үстінін тара-тара дейміз. Келістік пе? Ал қане өз жерін бір қайтала жіберейік. Да бір рет, анық қылып ойнаңыздар, қане. Жақсы. Ал енді әрі қарата, осылай қалдық қойын. Осы жерде үш саусақ болады. Көрдіңіздер ме, аса қиын емес. Ал енді осыны там-тара деп көрдің бұл ырғағын қосып орындаңыздар. Келістік пе? Төрт. Үш саусақ. Екі саусақ болады. Түсінікті ме? Өте жақсы. Сонымен біздер Сәулемай әнінің екі буынын үйрендік. Келесі бағдарламаларда біз әрі қарата үйрене түсеміз. Келістік пе? Иә. Әрі қарай көретіндеріңіз. Гитарада тартамыз, жаңа қобызда тартамыз. Нағыз сегіз қырлы. Иә. Өлеңші дегені көбейіп, қаптап кетті қиял сөз, шайылған қойдың шарындай. Қайда. Е, тез етіп жүгірсешен. Міне, тура айнытпай салды? Иә. Сонымен, балдар, біздер өткен хабарымызда кімнің күйлерін тыңдадық? Құрманғазының. Дұрыс, күй атасы Құрманғазының күйлерін тыңдадық. Құрманғазы қайдан қашып шығатын еді? Түрмеден. Түрмеден қашады. Түрмеден қашқаннан кейін қандай күй шығаратын еді? Кісен ашқан. Кісен ашқан, аяғындағы кісенін шешіп. Содан кейін? Қызыл қайың. Дұрыс, қызыл қайың. Неге қызыл қайыңды шығарады? Үйкені ол қызыл қайыңның төбесіне шығып, жауларда. Дұрыс, қызыл қайыңның бұтағының арасына кіріп, кімнен жасырынып қалады? Жаулардан. Жаудан, иә, патшаның солдаттарынан жасырынып қалады. Содан Құрманғазы ана ауылға барса да Құрманғазы келген, бүкіл ел кәдімгі шу ете қалып күтіп алады, ой, атақты Құрманғазы келді. Ана ауылға барса да, сөйтіп Құрманғазы үйіне келеді, келсе анасы жылап отыр. Өзіңді ұстай алмағаннан кейін патшаның солдаттары келіп, келініміз бен немеремізді алып кетті. Сонда Құрманғазы есептеп, жоқ, олар әлі жетпей, ортада тұр, ол бәлінші күнде жету керек, деп бір атты мініп, бір әртті ерттеп алып, жетектеп алып қасына,
сол солдаттарын соңынан қуып кетеді. Бірнеше күн дегенде түнделетіп жаңағы солдаттардың қарасын көреді. Сөйтсе, солдаттардың барлығы мылтықтарын былай қойып, түн ортасы болған екен дейді, қалғып мүлгіп отыр екен дейді ұйықтап. Қараса андай жерде кім отыр? Әйелі кішкентай баласы. Содан Құрманғазы жайлап барып алыстан баяғы атын шақыратындағы дыбысын береді ысқырып. Әйел таниды ғой. Е, мына Құрманғазының атын шақыратындағы ысқырығы ғой. Деп жайлап шапанын жамылып ешкім көрмесін деп баласын алып жаңағы ысқырық жаққа келеді. Келсе кім тұр екен дейді. Құрманғазы тұр екен. Құрманғазы айтады, ана жақта аттар тұр. Со жаққа бара бер дейді. Сөйтеді де Құрманғазы барып өсіп тұрған, ұйықтап отырған солдаттар алатта бір мылтығын алып, екінші мылтығын суға лақтырып, өзі жайлап келіп, екінші атқа мініп, аман есен әйелімен баласын құтқарып үйіне келеді. Ал солдаттар болса, қайтадан Орынборға жетіп, сөйтсе айтады, ойбай түнделетіп келе жатырғанда біздерге қасқыр шапты. Сондықтан біздер қасқырдан қорғанамыз деп жүргенде бір мылтықтарымыз суға кетіп қалды. Ал Құрманғазының әйелі мен баласын қасқыр жеп қойды деп өтірік айтып, енді өздері нету керек қой, араша жасау керек. Сөйтіп олар Құрманғазыны іздемейді, ал Құрманғазы болса осылай домбырасын тартып, бұқтым-бұқтым күй арқылы осы уақиғаны бейнелеп кетеді. Ал тыңдап көресіңдер ме? Естіп отырсыңдар ма? Сөзін анықты. Не деп отыр домбыра? Ал Олжас, сен бар Құрманғазы болып, жайлап бұғып келе аласың ба ана жақтан? Біздер мына жақта отырған патшаның солдаттары болайық, иә? Сен ана жақтан жайлап бұғып кел, иә? Тек музыканың ырғағына қарай, жақсы ма? Арасынан жүріп, арасынан сайда да жырақ да бұқпаса жасырынып қалып, бұқып қалып, келістік пе? Тездетіп жүгірсе ше. Міне, тура айнытпай салды. Міне, бүгін біздер Құрманғазының бұқтым-бұқтым атты күйімен таныстық. Тек сөздің төресі терме демекші, бүгінгі бағдарламамызға сонау Қармақшы өңірінен жас талапкер жыршы термеші Рашид Абенов өзінің ұстазы Шаңбаев Есполмен келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ал Еспол, бірінші сұрақты мен ұстазыңнан бастайын. Осы Рашид, нау сырдың Қармақшы өңірінің мына көмеймен айту дәстүрін сон жалғастырып келе жатыр ғой. Ал жалпы осы дәстүрді қалалық жағдайда мектепке алып, үйретіп, кәдімгі осы әндерді, термелерді айтқызуға болады ма? Әр өңірдің өзінің дәстүрлік мақамдары, өзінің жыршы термешілік мақамдары бар ғой. Сол сияқты бұл нәрсе өзі негізі қанға сіңіп келетін дүние негізі. Сол сияқты Рашидке де өзіне қанына сіңген болғандықтан осы қазір термешілікті, жыршылықты алып жүрген жағдайы бар. Енді қалалық жағдайда үйрету әрине болады. Оны тек ұстаздың өзі кішкене содан хабары болса, содан кішкене білімі болса, әрине үйретуге неге болмасқа. Дегенмен қанына сіңген деп болмайды. Қанына сіңген болмайды. Сол жер, топырақ бәрі әсер ету керек. Әрине, әрине. Онда келесі сұрақты мен Рашидке қояйын. Рашид, сенің тұқымдарыңда жалпы кімдер болды? Жалпы негізі осы жаулық өнер менің нағашы жағымнан берілген секілді. Өзім солай есептеймін. Атап айтсам, оның ішінде жақсы мұсайтыр нағашынан дейміз ғой. Менің
анашым өзі осы сыр мектебінің жалғастырушысы болып есептеледі. Маған сол кісіден берілген сияқты деп есептеймін өзім. Және менің анашымның аталары күйші болып келген. Дұрыс, дұрыс. Ал енді Рашид, мынау терме, толғау, нақыл сөз, бұның бәрі тұнып тұрған ішінде көп деген тәрбиелік мәні бар. Ұлағат сөздер ғой барлығы да. Енді оны жеткізу үшін алдымен орындаушы өзі түсіне білу керек қой. Әр сөзіне не нақты мән бере білу керек. Өзің қалай мән бересің бе осы сөздерді? Ұғынуға тырысасың ба? Аха. Әлде енді әлі жассың ғой енді, бірақ соның өзінде де мынау өзің түсініп отырмағаннан кейін әрине жеткізу қиынырақ қой. Жеткізу қиын әрине. Осыған қалай жұмыс істейсің? Ең бірінші негізі сөзін жаттаған кезде көбінесе мән беріп осыған бір қойылым сияқты болып елестейді көзіме. Сол кезде оны жаттаған кезде көзіме елестетіп, соны халыққа жеткізуге тырысам. Сол арқылы бұл терме негізі тәлім-тәрбиелік мәні зор. Өте, өте зор, дұрыс айтасын, өте зор. Бұл енді ғасырлар бойы келе жатқан. Сәкенді қаншама ұрпақ тәрбиеленді, осы кешегі жыршы жырауларымыздардың аузынан шыққан сөздер кәдімгі біздің бір моральдық кодексіміз сияқты болған жоқ па? Не жаман, не жақсы, не істеу керек, не істемеу керек, қалай өмір сүру керек, соның барлығы да осы біздің кешегі базар жырау, Тұрмағанбет, солардың сөздерінде жатыр ғой осының көбі. Ал енді бүгінгі хабарымызға қандай шашу алып келдіңіздер? Әр жыршының, термешінің өзінің бастауы болады дейді ғой, топқа түскен кездегі. Сол сияқты мынау Жиенбай атамыздың топқа түскендегі бастауы бар. Оны бастау дейді, сол сияқты жыр бастауымен бастасын, арғарата сол Кете Жүсіптің ер жігітімен аяқтаса дұрыс болар деп ойлаймын. Өте жақсы. Онда Рашид, кезек өзіңде, ал өнеріңді тамашалайық. Сөйлеші тілім, сөйлеші әй жан жүргіннің сауындай, дауысым бірден жүрмейді, терін түгі бағылмай, болған мен жүйрік шаппайды, сезі тауып бағылмай, өлеңші дегені көбейіп, қаптап кетті қиялы сөз, шайылған қойдың шарындай. Хайде! Сонда да тілім сөйлеші, тілек мінген бедеуді, аузыңды ашып арылдай, шалықта тілім шарықты, шырын жанның сауындай. Жүнеліп тілім сөйлеп қал, айт дегенде керілді, деген сөзге танылмай, үстін-үстін түгіп айт, бір-біріне ұласқан бәйгі атының шаңындай. Шамаң келсе шалқып сөйле құбылып соққан дауылдай, азда болса тілім тәтті піскен күліп қауындай. Әйде! Сөздің бәрі танымалы, құрадағы өзіңнің ен таңба салған алыңдай. Жиналып келген ағыным, аяма шорған әй барын әй. Аяма ер жігіт дүниеде көрген артық, дүнияда не бар жоғын сезген артық, түскендей аспан жерге болса да бел байлап тәуекелге түзген артық. Қол берген қиын жерде жолдас артық, бас тартқан жолдасыңнан оңбас қайтып, дүниеде үйде жатып босқа келгенше жан тәнің бірдей жанып күйген артық. Жігітке сайран етіп жүрген артық, жігіттік бір кеткен соң келмес қайтып, дүнияда үйде жатып босқа келгенше жан тәнің бірдей жанып күйген артық. Осылай бозбалағай салдым нұсқа, өмірің зайып болар бекер босқай,
Көргенің бір күнгідей болмас сірай, мына жал келді нәубет деген достаң. Бәрекелі. Рахмет, өркенің өссін. Мынау кешегі жыршы аталарының жолын берсін. Есбол, рахмет, осындай шәкірт дайындап жатқандарыңызға. Сіздердің істеріңізге Алла береке берсін. Әмин. Талапты талантты шәкірттер дайындай бер. Әмин, рахмет. Сіздерге де рахмет. Осындай хабарларыңызға шақырып, осындай жас таланттарды таныстырып, елге таныстырып жатқан осы бағдарламаларыңызға шығармашылық табыс тілейміз. Алматы арнасына рахмет айтып қояйық. Алматы телеарнасына, иә, әрине. Бүгінгі студиямыздың қонағы күйші, ұстаз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұркен Аширов. Нұркен, хабарымызға қош келдің. Нұркен, мен өзіңді күйші ретінде, ұстаз ретінде жақсы танимын. Бірақ соңғы кезде мен өткенде шығармашылық кешіңе барып, Нұркен Ашировтың пианист екенін, Нұркен Ашировтың дирижер екенін, Нұркен Ашировтың композитор екен, сонда ғана барып білдім. Осы өнердің бәрі қайдан жұғысты болды өзіңе? Енді бір нәрсе аспаннан келе салмайды. Жалпы енді жаңағы кейбір айтқандарыңыздың бәрі еңбекпен, талаппен келеді. Жалпы енді бойда болмаса ол да дамымайды ғой. Иә. Yeah. Кішкене кезден енді өзіміз домбыра тарттық. Жаңағы бір сырнайымыз болатын кішкене әкеміз алып берген. Оны да бүйтіп шұқылап сырнайды да тартатынбыз. Онымен қоса сіз әлі айтқан жоқсыз, жаңа гитарада тартамыз, жаңа қобызда тартамыз. Нағыз сегіз қырлы. Иә. Онды әлі талай кездеседі екенбіз ғой, біздің жүздесуімізде. Бұйырса. Енді сондықтан сол аспап музыканың маңында болғандықтан осы нәрседен жан жақты хабарым болу керек деп ойлаймын. Жалпы музыкант маман өзінің аспабы болсын, жалпы сол саланың неғұрлым кеңірек танымың жаңағы кең болса, соғұрлым өзінде көзқырын өрісін кеңейе береді, жаңағы білімінде артып. Сондықтан бұдан еш өкінген жоқпын. Ол жаңа фортепианосы болсын, жаңағы қобыз болсын, композиция жазумен айналысу болсын, оның бәріне үлкен біріншіден шыдамдылық керек, жаңа талап керек өзіңе деген мақта. Соңғы кезде Алматы консерваториясының ұлттық аспаптар бөлімінің деканы болдым. Енді келесі сұрақ. Енді осы декандық деген ол енді мына ұйымдастырушылық, әкімшілік шара ғой. Күйшілігін шетте қалып қоймайды ма? Өте орынды сұрақ. Әрине, басшылық, ұйымдастырушылық жұмыс көп уақытында алады. Неге десеңіз, сол ұжымның жаңа жұмысының жемісті, жеңісті, нәтижелі жұмыс істеуі үшін барыңды, уақытыңды сарп етесің. Бұл жерде уақыттан біріншіден ұтыласың. Адамның осы өмірде берілген бізде ең қымбат нәрсе бірінші өмірің, екінші уақытың деп есептеймін. Уақытты ешқашан қайтарып ала алмаймыз. Сондықтан әр уақытыңды үнемді және пайдалы жүзеге асыруға тырысу керек. Бұл жағынан мүлде кейде күніне уақытың жетпей жатады. Сұрағандарға күлем, мен аптасына 8 күн жұмыс істеймін деп. Иә, өйткені мүлде жаңа демалуға да бұрынғыдай қыдыру, бұрынғыдай бір жаққа серуен деп азайған шығар. Ол енді азайды. Оның бәрі қазір. Оның есесіне мына шығармашылықтың уақытта соған жұмсайсыз ғой. Шығармашылық міндетті түрде ол күнде қасында жүреді. Жаңағы сіздің сұрағыңыздың ұйымдастырушылық жұмыс мына шығармашылыққа кері әсерін тигізбей ма деп. Кері әсерін тигізгенде күніне кемінде бір сағат арнауға уақыт жетеді. Оны домбыранды құшақтап, я болмаса жаңа жазумен айналысуға тағы басқасына. Оның бәрін үнемді қазір жүйеліп жұмсауға үйреніп келе жатырмыз енді. Дұрыс, ал сәттілік берсін. Ал енді Нұреке, бүгінгі кездесуімізге қандай күш ашып алып келдің? Енді мен осы ұлы бабамыз Құрманғазы, Дәулеткерей, Қазанғап, Тәттімбеттерден де күш ашып ұсынуға болар еді өзімнің. Құдайға шүкір қазір елімізде жер-жерде ол кісілердің күйлерін кеңінен насихатталып орындайтын орындаушылар баршылық тәубе. Енді осы соңғы кезде өзімізде жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, шығармашылықпен айналысасыз деп. Осы сұранысқа ие болып, біраз концерттерде орындалып,
жүрген жаңадан бір күйім бар еді. Ақ кеме деген. Бұл ақ кеменің шығу тарихы Шыңғыс Айтматовтың ақ кеме әйгілі повестің желісінен, әсерінен туған. Ол повестегі адамдардың, сол заманның адамдарының, және сол кездегі әсіресе тір жетім Нұрғазының тағдыры, соның өмірі, соның өмірде көрген қиянаты болсын тауқыметі жалпы, соның бәрін керемет әсерлеп суреттеген, соны оқып отырып, көзіме жас кеп, бір сондай толқудан осы күйім... Осы күй тудыға. Ал енді мен өткенде шығармашылық кеште бұл күйді тыңдадым, өзіңнің шығармашылық кешінде. Мені бір қайран қалдырғаны, бұл күй қазақта өте сирек орындалатын телбұрауда жазылған екен. Яғни музыка тілімен айтқанда унисон дейді, екі шекті бірдей бұрап тартатын. Бұл өте сирек, бірақ өте әдемі жымдастырып кәдім, үлкен әсер алып шықтым. Рахмет пікіріңізге. Жалпы енді рас, біздің қазақтың күйлері негізінде оң бұрауға, соң теріс бұрауға негізделген. Осы тел бұрау, шалыс бұрау, одағы күйлер жоқтың қасы деп айтсақ болады ол бұрауда. Енді мынау тел бұрауда шығаруыма бұл мақсат еткен жоқ, бірақ осы күйдің бояуын, жаңа мінезін, мазмұнын ашу үшін іздендім. Теріс бұрауда да көрдім, оң бұрауға да салып көрдім, ақылдасып та көрдім жаңа кейбір композитор ағаларын. Бірақ бір күні өзіме осы ой идея келіп, тел бұраумен орындап көрейінші деп салған кезде күй бірден жадырап, жайнап өзінің сырын ашып, бояуын ашып, мазмұнын ашып, жақсы қырынан көрінді. Оның үстіне мынау қырғыздың әуеніне ырғағы жағынан жақсы үндестік берген сияқты маған. Иә, әрине дұрыс айтасыз, ол жағынан, бояу жағынан әсіресе сол сарыны, қырғыздың сарынына жақындады. Бұрауы да сол жақындата түсті. Сондықтан нағыз ақ кеме осы қырғыз бауырларға арналған бір жақсы туынды. Дұрыс, алонда кезекті күйге берейік. Нұркен Ашировтың күйі «Ақ кеме». Thank you.
Ой, бәрекелді. Нұреке, қолыңнан қуат кетпесін. Осындай асыл туындыларды шығара бер, шығара бер. Бүгінгі хабарымызға келіп, осындай керемет өнеріңізбен бізді қуантқаныңызға Алла разы болсын. Көптен көп рахмет. Рахмет сіздерге де. Сонымен балдар, біздер Сәулемай әнінің неше буын үйрендік? Екі буынын. Осы екі буынын екі буынын қатарынан тоқтамай орындап шығаламыз ба? Ал онда Сәулемай әнінің екі буынын орындаймыз. Нешінші нүктеден? Үшінші. Ал кеттік. Ал сөздер не деп қалай ырғағын? Там, тара, тара. Я дауыстарын шығарып айтыңыздар. Өте жақсы. Үйде осы екі буынын үнемі қайталап орындаңыздар. Домбырада не құрдым көп қайталасаңыздар, соғырдың саусақтарын тез жүреді. Келістік пе? Иә. Қадірлі көрермен, сонымен бүгінгі сыр перне бағдарламасы аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.